қазсат екі жер серігі ғарыштағы белгіленген нүктесіне орналасып толыққанды жұмыс жасауға кірісті. Жер серігін жерден өзіміздің отандық мамандар басқарып отыр дейді қазғарыш ұлттық агенттігінің төрағасы Талғат Мұсабаев. Халықаралық ғарышкерлер күніне орай бүгін қазғарыш агенттігі салтанатты жиын өткізді. Онда агенттіктің 5 жылдық жұмысы қорытындыланып, алдағы 5 жылға арналған жұмыс жоспары таныстырылды. Қазғарыш агенттігі алдағы кезеңге арнап 5 нақты жоба бекіткен. Ол қазсат сериясымен ұшатын жер серіктерін елімізде жасау, Байқоңырда зымыран кешендерін әзірлеу және отандық мамандарды дайындау. Алдағы 1-2 жыл ішінде агенттік сондай-ақ қазсат 3 жер серігін ұшыруды жоспарлап отыр. Ол спутник арқылы қазақ елі навигация жүйесін дамытпақ. Егер жер серік біз ойлағандай толыққанды жұмыс істеп кетсе, онда ресейлік ГЛОНАСС пен ақштың GPS навигация жүйесін тиімді пайдаланатын боламыз. Бұл әрине болашақтың еншісінде, ал әзірге қазғарыштың негізгі жұмысы қазсат 2 жер серігін жоғалтып алмау. Сейчас, Құдайға шүкір, все идет штатно. Жер серігі ойдағыдай жұмыс істеп тұр. Қазсат 2-ні жерден басқа елдің мамандары емес, өзіміздің отандық мамандар басқарып отыр. Енді осы жылы Алматының қасындағы қосымша жерден басқару кешенін тапсыру ойымызда бар. Негізгі басқару Астананың қасындағы Ақкөлден жүреді әрине. Бірақ Алматының қасынан тағы бір қосымша кешен ашпақпыз. Ол кешенге заманауи жабдықтар орнатылған.